Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы, белгілі ақын, аудармашы, журналист Алмат Исаділ Мырза. Алмат аға, қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Көңіліңіз қалай? Құдайға шүкір, Алла деп. Бәрекелді аға. Сіздің жалпы орысша білім алғаныңызды білеміз. Иә. Тіпті сұхбаттарыңыздан бір оқығаным бар, аттестатымда тіпті қазақ әдебиеті пәнін оқымаған деген бір жазу бар деп те айтып жүресіз өзі. Yeah, yeah. Осы жалпы қазақ қоғамына бір, жалпы қазақ әдебиетіне болсын мейлі, бір орыс тілді ортаның, орысша ойлайтын адамның көзімен қарай аласыз ба? Жоқ, мен орысша оқыған болмаса, орысша ойлайтын адамның көзімен қарай алмаймын. Өйткені оқу барлық бөлек та, ойлау бөлек. Мәселе негізге байланысты, тіп тамырға байланысты, сосын тәрбиеге байланысты. Енді ол заманда интеллигенция дейді ғой, зиялы қауым өзінің балаларын орыс мектебіне беру сондай бір дәстүр қалыптасты. Қазір енді біз ағылшын тілін оқуымыз керек, үш тілділік, өйткені біз мынау жаһанданған заман, технология, әлеммен кішкене қарым-қатынас түзбеу үшін жаңа экономиканың тілі дейміз, әлемдік қатынас тілі ағылшын тіліне беріп жатыр ғой. Ол енді қалыпты тенденция деп ойлаймын. Сол сияқты сол бір кезеңдерде біз тәуелсіздік алмай тұрған Кеңес одағының құрамында тұрғанда әрбір ата-ана баласының болашағын ойлап, сол кезде орыс мектебіне беруге мәжбүр болды көбі. Бірақ өкінішке орай көбі орыс мектебіне беріп қана қоймай, жалпы соны орысша тәрбиелеуге ұмтылды. Өйткені дүниенің кілті сонда екен деп ойлады. А бірақ менің бағыма орай, менің ата-анам қазір енді дүниеде жоқ. Сол кісілер мен орысша білім алып, орысша оқып тоқуыма мүмкіндік жасағанмен, оның арғы тәрбиесіне жібермеді. Біз енді аудан орталығында ауылда өстік, тәрбиенің бар қазақы болды. Сондықтан да орысша оқып, ары қарай орысша ойлап, орысша менталитет қалыптасып кеткен ол жаман. Мен қаншама әріптестерім бар, қазір қоғамда қаншама өздерінше ақталады. Біз енді орысша оқыдық деген сияқты, бізге түсінікпен қараңдар деген сияқты, жаңағы қазақша білмегенде ұялмайды тұрды, біз енді орысша оқыдық қой, біз кінәлі емеспіз деген сияқты, сонда әкешілерін кінәлап тұрған сияқты көрінеді да. Мен оны қабылдаймын. Мен де сөйтіп айта аламын ғой мысалы. Мен орысша оқыдым ғой деп қойып, ақырын жүре бермей болады ғой. Мысалы, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген сияқты. Мысалы, ертең күні біздің қазір ұрпақ, мен ағылшынша оқыдым ғой деп қазақша білмей тұр. Ол ондай сылтау болмау керек. Қанша тілді білсең де өз тіліңді ұмытпау керек қой. Сондықтан да біз орыс мектебінде оқыған кезде үйдегі тәрбие қазақша болды. Қазір менің өзім ағай туыс бауырларым бар, араласып жүрген кісілеріміз де бар. Балаларын орыс балабақшасына береді. Одан кейін қазақ орыс мектебіне береді. Сосын балам қатардан қалмасын, қазақшасын өзі ұмытпайды ғой деп үйде орысша сөйлейді ағай туысқандардың ортасында. Орысша ортаға сөйтіп-сөйтіп келеді да, соңында содан опық жейді. Сондықтан да қай тілге берсе де тәрбиеден ажыратпау керек қой. Жаңағы екінші бір мәселені айта кетейін. Біз орыс мектебінде оқығанда ол кезде идеологиясы мықты болды ғой орыстардың. Орыс мектебі болғаннан кейін таза орысша оқытады. Казахский язык для русских школ дегенді оқыдық, оның өзі шалапала. Ал русский литература, хрестоматиясын оқыдық орыс әдебиетін. Қазақ әдебиеті пәні деген оқытылған жоқ бізге. Ал бірақ екі ағам өзім қазақ мектебінде оқиды. Сонда біз орыстың әдебиетін, кәдімгідей әлем әдебиетін, орыс әдебиетін оқып келеміз үйге. Үйде де сондай тапсырма, бірақ екі ағамның жаңа оқулықтарына қызығам. Адам өзінде жоқ нәрсеге құмартып тұрады ғой. Олар жаңа Махамбетті оқиды, Абайды оқиды, Жамбылды оқиды, Ыбырайды өтеді. Үлкен класстағы сыныптағы ағаларымыз жаңағы Әуезовтерді өтеді, Мүсіреповтерді өтеді.
Сонымен айтам, неге бұлар жоқ? Мен оқитыным бар Маяковский, жаңа Кеңес одағының жырлаған. Одан кейін Есенинді оқимыз. Есенинді өте қатты жақсы көремін өзім. Жаңа Пушкинді оқимыз, Лермонтовты оқимыз, Некрасовты оқимыз. Енді ол өз алдына, ол да бір үлкен әдебиеттің өкілдері. Бірақ анау жоқ нәрсеге кішкене алаңдайсың, сол қазақ аналардың кітаптарынан алып оқимын, сол қызығушылығымды әкем байқап. Сол ол кезде қазақша кітаптар өте тапшы ғой. Соны қалаға барып келген сайын әкешім, қызмет істеген кісілер жаңағы батырлар жырын тауып алып кетеді. Мұхтар Мағауин ағамыздың құрастырған бес ғасыр жырлайтын алып келеді. Мұқағалидың кішкентай шақтың қырындай кітаптарын, Төлеген кітаптарын алып келеді. Сондай Сайын Мұратбеков, Бексұлтан Нұржекеев сияқты ағалардың кітаптарын алып келеді. Сондай жоқ нәрсенің орнын солай толтырып отыр. Аға, осы орысша оқи алатын, сауатты жаза алатын, яғни бір шетелдік туындыларды түпнұсқадан оқи алатын қазір өзі оқырман түгілі бір жазарман да бір аса көп емес қой қазіргі біздің қоғамда. Сұрайын дегенім, бір орысша оқып, бір орысша ойлай алатын, бір жаңағы ойлауға жаңағы үндейтін енді кітаптар бар ғой, кәдімгі әлем әдебиеті дейміз бе? Сол түпнұсқадан оқи алатын бір артықшылығыңызды бір толығымен пайдалана алдым деп есептейсіз бе? Жоқ, әрине, шығармашылық деген ол сарқылмайтын нәрсе ғой. Мен мысалы жаңа орысша оқығаннан мен зардап шеккен жоқпын шыны керек. Өйткені әлі де қоғамым сондай дүние ғой, енді барған жерде көп әсіресе мына құжатнамалар, жаңағы кез келген кеңсеге барсаң да іс қағаздары болсын. Сондай кезде аса қиын. Қандай мен енді бір 15 жерде жұмыс істеген адаммын, жұмысты ауыстыра береткен барған жерде жаңағы орысша білген арқасында жаңа көптеген құжаттарды сол маған береді. Жаңа аудару керек болады орысшадан қазақшаға, қазақшадан орысшаға. Ал көбі мысалы орысшадан қазақшаға аудару негізі жеңіл, кез келген адам аудара береді. Қазақшаны орысшаға аудару өте қиын, әсіресе әдеби шығармаларды, оның ішінде өлеңді. Енді мен енді көптеген қаламдас бауырларымыздың кейбір жақсы шығармаларын, өлеңдерін, бірде екілі туындыларын өзім орыс тіліне аударып жүрмін. Енді өзім жеке қалауым, оның бір біреумен келісімшартқа немесе бәсекеге тұрып немесе біреуден үлкен тапсырыс алып емес. Әдетте біз енді ақын жазушылар, журналистер ел аралап, ел ішінде жүреміз, кейбір орысша орталарда болып қаламыз. Сол кезде қаламдас бауырларымыз бар, өзімізде өлеңдеріміз оқып тұрамыз. Ана орыс тілді ортаға біздің дүниелеріміз өтпей қалады. Оларға түсінікті болсын деп сол кішкене өлеңді қара сөзбен түсіндіріп отырмайсың. Сондықтан мысалы Жанарбек Әшімжан деген жазушылар одағындағы бауырым бар. Соны Қылбырау деген керемет үлкен шағын дастан деуге болады, дастаны бар. Қайыршы үндістің монологы деп, жалпы ұлттың жойылып кетпеуі, ұлттың діні мен тілін әспеттеген бір кесек туындысы бар. Соны көптеген жерлерге барғанда сұрайды, оқып жатады. Жандайып сондай бір рухы терең, бір сондай қайрақты өлең. Соны мен мысалы орысша аударып бердім. Ол жаңа Павлодар, Петропавлдан бастап басқа да бір орысша орталарда орыс тілді қазақтарға оқығанда соның кішкене бір ой салатындай. Сонда менің өзімде мақсатым жалпы бізде аударманы өте дамыту керек сияқты да. Мәселе орыс тілінде, мысалы Танагөз Толқынқызы деген ақын француз тілінен тікелей қазақшадан французшаға аудара береді. Дәурен Берікқажы ағылшын тілінің маманы. Қандай ғажап ағылшынның ақындарын тікелей қазақшаға немесе қазақтың ақындарын тікелей ағылшынша аударып береді. Қазір сондай ұрпақ өсіп келе жатыр. Әйтпесе біз бұған дейін барлық әлемнің жауһар дүниелерін, әсіресе әдеби туындыларын орыс тілі арқылы, өйткені орыс тілі өзінің жаңа ойлау жүйесіне салып аударады ғой, өзінің қанына. Ал қазақтың дүниетанымы басқа ғой. Иә, дәл осы туралы сұрағым келіп отыр еді өзі. Жалпы енді әрине сіз жаңа өзіңіз де айтып отырсыз, қазақ тілінен орыс тіліне аударып жүрмін деп. Осы сырт жұрттың әрине біздің әдебиетті білгені әрине өте жақсы, бірақ қазақ әдебиетін білуге жалпы әлемнің бір құлшынысы қандай деңгейде өзі қазір? Қазақ әдебиетінің жаңағы сіз айтқан жауһарларын білуге. Біздің әдебиетте тіл деп өте бай терең ғой енді. Бірақ соны көрсету, соны әлемдік деңгейге көтеру жағына енді кішкене кемшін тұстарымыз бар да. Өйткені
біздің қазақтың кез келген баласы ауылда шыбық татқып мініп жүрген, оларға әлемдік классиктердің есімдері таңсық емес. Джек Лондон болсын, жаңағы Борхес, Ницшеден бастап бердіңгі мына қазіргі ТМД аумағындағы Азиядағы ақын жазушылардың есімдері, шығармалар таныс оқулықтарында да бар. Сол аударманың сол әрбір елдің өзінің жазушыларын алға қойып танытқанның арқасында бізге енді кішкене келе жатыр. Енді құдайға шүкір, біз қазір Абайды біраз үлкен деңгейге таныттық. Махамбетті де ағылшын тіліне аударып отыр. Осы жылдың басында ғана Пен клубтың демеушілігімен, Бигелді Ғабудулин сияқты азаматтардың қолдауымен Мұқағали Мақатаев пен Бердібек Соқпақбаевтың туындылары Америкада басылды ағылшын тілінде. Бірақ оны бір санаулы ғана жекелеген бір меценаттардың, белгілі бір топтардың ғана дүниесі бұл айналып келген. Бір үлкен-үлкен бір конференциялар, жиындар, немесе жаңада мұнайымыз бен, немесе басқа қазба байлықтар мақтанып сыртқа жаңа көрсете береміз. Көп болса біздің қолөнерімізді танитын шығар. Мысалы Қазақстанның басқа елдегі 10 күндігі, басқа да бір мәдени күндері өтіп жатқан кезде көбінесе әншілер барып жатады соған. Сосын жаңа музыканттар, жаңа аспапты ойнайтындар, сосын қолөнер шеберлер. Сондай бір мерекелерде бір жазушыларды, ақындарды тапарып, ол сондай бір шетелмен рухани байланыстарда жаңағыдай дүниелерді қолға алу керек қой. Қазір бұл жекелеген бір топтардың ғана шаруасы болып қалды деген себебі, қазір мысалы Диалог Евразия Қазақстан немесе жаңағы Түрксой деген ұйымдар ғана бар. Солар әйтеуір жаңағыдай рухани мұраларымызды түгендеп, жаңағы әдеби байланыстар орнатып жатып, ол енді кішкене азық етеді. Өйткені шетелде шығып жүрген азаматтар Қазақстанды былай білгенмен жаңағыдай жекелеген қаламгерлердің аттарын кішкене онша білінкіремейді. Жаңа бұл аударма мәселесі. Сондықтан да аудармамен біз өте қатты айналысуымыз керек. Өйткені мемлекет кәдімгідей арнайы қаржы бөліп, арнайы адамдарды отырғызып, сондай дүниелерді тапсырыспен жаздыру керек. Өте жақсы. Әңгіме ауанын Алматыға рұқсат болса, сәл басқа тақырыпқа бұрсақ. Енді сізді қонаққа шақырарда осында біраз сұхбаттарыңызды ақтарып қарадым ғой енді. Сонда сіздің мынандай бір көзқарасыңызға мән бердім. Адам саяси білімді болу керек деген. Әрине енді адамның, азаматтың, республиканың айналада болып жатқан оқиғаларға, мемлекеттегі өзгерістерден бөтен қалмағаны, тыс қалмағаны әлбетте өте жақсы. Бірақ осы қоғам саясиланғаннан біз не ұтамыз? Болмаса әр нәрсеге бір елең алаң болып жүргеннен гөрі бір Қазақстан сияқты бір білікті маманға тапшы мемлекетте бір өз кәсібінің нағыз маманы болуға әрбір адамды шақырғанымыз жөн емес пе? Әр нәрсеге өзіне қатысы жоқ нәрсеге бір алаң болып, өзіне тікелей қосылып тұрмаған нәрсеге пікір айтқаннан не ұтады біздің қоғам? Мен енді одай пікірді айтқан себебі, мен бір адам бір өте саясиланып кетсін деп тұрған жоқпын бұл жерде. Жалпы саяси дүниелерді де білу керек. Сен осы қоғамда өмір сүріп отқаннан кейін бұл ел қандай жүйемен алға дамып бара жатыр. Бұл осы мысалы сол бір ауылдың маңайында тұрсаң, сол ауылдың әкімі кім? Осы ауылдың шаруашылықты кім басқарады? Осы ана судың басында кім отырады? Мына жолды кім жөндейді? Адамдар осы дастарханда, моншада отырып алып әр нәрсені айта береді ғой. Сондықтан да біраз нәрсе білген дұрыс. Үйге кісі келсе де соны білгеннен кейін шақырасың ғой. Білмесең ол кісімен әңгіме де айта алмайсың ғой. Сондықтан да білмегеннен кейін не болса ана базардан естіп алған өсек аяңды маңайында пікір өрбітеміз да. Бір өкінішке орай мысалы қазір әлеуметтік желі деген өте мықты дамыған. Біреудің постының астында біреу бір сурет салды дейік, бір ақпаратымен бөлісті дейік, сол ең бірінші жазған адам бір жақсы пікір айтып бастаса соның жетегімен кете береді адамдар. Ал сенің жазған бір постыңа, берген бір ақпаратыңа, бөліскен жаңалығыңа біреу бір сын пікір айтып, теріс пікір айтып, бір өкпе ренішін қарағандай жаңағы бүкіл іштегі зары мен шерін ақтарып салып жіберсе соны іліп алып кетеді да. Сондықтан да жалпы қоғамның пікірін реттеп отыру өте қиын. Сондықтан да бір нәрсеге айту үшін, жаңа өзің айтпақшы,
бір нәрсе білу керек. Қазақ айтады, біліп сөйледі. Абайдың сөз бар ғой, сыртын көріп, іс бітпес ішін білмейді. Сонда да бізде жаңағы жолымыз болмай жатса, бір нәрсе өнбей жатса, жаңағы жұмысың дұрыс алға жетпесе, жаңағы өзің бастығынан көріп деген сияқты. Немесе одан да бір әйтеуір басқадан көруге әуеспіз ғой. Сол қателікті өзімізде іздемейміз. Бұл енді әркім өз шаруасымен айналыспағаннан кейін сондай болады. Дәрігер ма? Адамын емдесін. Шопыр ма? Адам тасу керек. Деген сияқты. Аспаз ба? Аспазмен айналысу керек. Сондықтан да әркім өз шаруасымен айналысып, әркім өзінің мамандығын толық игеру керек сияқты. Сондықтан да жаңағы пікір қайшылығы, алуан түрлі бір айтыс-тарыстарын шығып кететіні жаңа шында да ол нәрсе бізде ең үлкен бір терең мәселе. Біз шетімізден танышпан болып кеттік та, отырамыз да, мысалы қарапайым жаңағы бір электр дәнекерлеуші дейік та, қарапайым жұмыскер адам. Сол отырады да олар саясатқа да араласады, сөнген анау бір жеміс-жидек өсіретін бір шаруашылықты көрсетіп жатса, соны талқылап кетеді деген сияқты, әр нәрсеге араласып кетеді да. Мысалы мен білмейтін нәрсеге қалай ол пікір айтады? Пікір айту үшін оны білу керек. Алдымен біліп сөйлеу керек. Бәрекелді. Аға, осы енді өзге үшін мен де өзім жауап бермей ақ қояйын, бірақ өзім мен бір қолыма кітап алып оқып отырсам, әр буындағы жазушыларды бір парақтап отырсам, бір сол бір дәуірді бір көргендей боласың, сол дәуірдің бір жүрек дүрсілін сезінгендей боласың ғой. Бір қалай айтса болады, бір өткенде де осыны мысалға келтіріп едім. Тынымбай атамызды оқып отырсаңыз, бір атақонысын оқып отырсаңыз, бір соғыстан кейінгі бір қиын кезеңдер еске түседі деген сияқты. Қарғын мен көкмұнарды оқып отырсаңыз, бір 70-80 жылдардағы студенттердің бір тыныс-тіршілігі, өмірін байқайсың деген сияқты. Енді бір осыдан бір 50 жылдан кейін осы қазіргі сіздердің кітаптарыңызды, сіздің тұстастарыңыздың шығармаларын парақтап отырып, бүгінгі заманның тынысын сезіне ала ма? Мен сезіне алады деп ойлаймын қазір, Құдайға шүкір, қазақ әдебиеті бір жерде тоқырап қалған жоқ. Әрине бір қазір бұрынғыдай әдебиетке деген ынта жоқ, тәп оқымайды деп жатамыз ғой. Меніңше ол уақытша құбылыстар. Өйткені әр қаламгер өз заманының жаршысы, өз заманының жыршысы. Жаңа Тынымбай ағамыздан бастап, одан арғысын көрсең де, әр замандағы жазушының шығармасын оқыған сайын сол заманның лебі есіп тұрады. Енді жаңағы 50 жылда ел жаңа дейді ғой. Сол 50 жылдан кейін бола ма, басқа одан ары бола ма? Қазіргі біздің талғамы биік дүниелерде, біздің қазіргі қалам тербеп жүрген ақын жазушыларымыздың шығармалардан, бүгінгі қоғамның, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап қазіргі қоғамның өсіп жетілуі көрген қиындықтардың бәрі біздің әдебиетте орын алып жатыр. Бірақ ол өзінің уақытты өзі елеп екшеп алып алады. Әрине ішінде біздің заманның лебін бере алмайтын да дүниелер бар шығар енді. Жаңағы әсіре абстрактылы, заманның ағымына қатысы жоқ, жер мен көктің ортасына ауада ілініп тұрған туындылар бар өзде. Бірақ дәл өмірді жырлаған, дәл өмірді айнаға тез көрсетіп, осы қоғамның жан жарасын ақтарған, осы қоғамдағы адамдар мұң-мұқтажын ақтарған, осы қоғамның арғы бер дүниесін ақтарған, қоғаммен үндес болған, заманмен үндес болған шығармалар ғана мәңгілік болады деп ойлаймын. Мысалы Абайды оқып отырып, сол кезде қазақты ғана көріп қоймайсың, қазіргі кезде қазақты да көріп. Кейде ойлайсың, Абай сынаған қазақ әлі де өзгермеген сияқты болып көрінеді да, ішкі жан дүниесі, сыртқы пішініміз өзгеруі мүмкін. Сондықтан да жақсы шығармалар, олар өлмейді. Қазір енді өкінішке орай бір даңғаза, жеңіл-желпі дүниелер алға шығып кетті ғой. Жаңағы қалтасы тоқтар, жаңағы сахнаға да шығып тайраңдап, сыйлықтан, сыйлығы атақтан атақ алып, енді жұлдыз болып, танымал болып жүр ғой. Бірақ мәселе ол танымалдыққа, жұлдыз болуға бір жандай жұртқа бір сән болып көріну үшін ғана жасалынатын дүниелер өміршең емес. Мүмкін қазір
көптеген елеусіз жүрген ақын жазушыларымыз кейін қатты оқылуы мүмкін ғой. Мысалы жаңағы біздің қазіргі жазушылардың кез келгенін алып қарасам, мысалы Нұрғали Ораз ағамыздың әңгімелерін 50 жылдан кейін оқысаң, тура қазіргі қоғам елестейді ғой мысалы. Сол сияқты біздің әдебиет өте өміршең деп айтамын. Жақсы. Алматыға осы сіздерде жайлап аға буынға айналып келе жатырсыздар. Иә. Осы енді Сұлтан Махмұт, бір Ғани Мұратбаевтарды айтпаған күннің өзінде кәдімгі 20-30 жасында көп сындырған. Бір Мағауин, Кекілбаев аталарымыздың поколениесі 40-ында талай бір көшелі дүниелерді жазды. Сіздің буын 40-қа қандай дайындықпен келді? 40-қа бір қаншалықты бір өнім бере алды 40 жасында? Енді 30-да ордабыз болсаң, 40-та қамал алмайсың дейміз ғой. Құдайға шүкір біздің буын уже біздің буынның алды 40-ты еңсеріп 40-тан асып жатыр. Енді әрине бұрынғы алаш қайраткерлерінен бастап кезіндегі 60-шы жылдардағы әдебиетте керемет дүниелер берген біздің алдыңғы буын ағаларымыздай ондай дүниелер жасау әлі қайда? Ол кезде заман басқа. Қазір бір дүние жасап, бір мақсатқа жету өте қиын қоғам. Бірақ соған қарамастан менің бір қатты қуантатын жерім біздің буынның қандай қиын кезеңдерде қаламына адал болғанының өзі бір ерлік деп ойлаймын. Өйткені 90-шы жылдардың басында біз жаңа мектепті бітіріп, енді әдебиетке араласа бастаған кезге сол кезде нағыз дағдарыс, қазір дағдарыс дейміз ғой, қазір керісінше кішкене ол кезде нағыз экономикалық рухани дағдарыстың тұралап қалған кез болды. Сол кезде жаңағы мына кешегі дүниеден өтіп кеткен Әмірхан Балқыбек бар, қазіргі мына Жарас Сәрсек ағамыз, Маралтайлар бастаған, Бауыржан Бабажанұлы сияқты, Батыр Болат Қабошов дейді, қадау-қадау бір аттарын атауға болады. Сол кезде біздің алдымызда сол нағыз 90-шы жылдарда әдебиетке келген Темірхан ағамыз, Медетбек Темірхан ағамыз алтын көпірліктер деп атаған сол буынмен біздің буын сол жаңағы от кешіп тас шайнап жүрсе де елдің бәрі базар жығалып ауыл-ауылдан көшіп тентіреп кітап шығармақ түгілі газетке өлең шығудың өзі мұң болып жүрген кезде олар өлеңнен қашқан жоқ, өлеңді тастаған жоқ. Біреуден бірдеңе сұрап жаңағы еңбегін бұлдап атақ бер, кітабын шығарып бер, сыйлық бер деп қаламақы дәметпей сөйтіп сондай дүниеден өтті. Ал ол кезде қаншама мен білетін ақын жазушылар, өнер адамдары өнерінен, әдебиеттен алыстап кетті. Сондай қиындыққа төзді. Енді алды қазір сол 40-тың ар жақ бер жағындағы біраз аттарын атамай ақ қояйын. Жалпы сол осы буындағы жігіттердің жаңағы әдебиетте кәдімгі орны бар. Жаңағы белгілі бір баспасөзде өздерінің сөзін айтып, енді олар жаңағыдай бір қала салып немесе біз көзге көрінетін бір жұмыс болмағаннан кейін не бітірді деп ойлауы мүмкін. Осы не болса да қазаққа болсын деп жүрген жігіттер ғой. Олар көзге көрінбейтін осындай бір сөз майданында жүргеннен кейін, ақпарат майданында жүргеннен кейін олардың әрбір сөзінің осы қоғамның кішкене болса да алға жылжуына, кейбір адамдардың санасына бір сәуле беруге де қызмет етіп жүрген сондай руханият майданында жүрген адамдарға. Аға, неден қорқасыз сіз? Құдайдан қорқамын. Бір неге қарап қуанасыз сіз? Мен өзім таңертең күн шығады ғой, күн батады. Сол күннің шуағына қуанамын. Сосын қасымдағы үйден шаршап келгенде бала шағам алдымнан шығады, соған қуанамын. Бірақ бір сағынатын дүнием бар. Қарбаласқан үлкен мегаполисте өмір сүріп жатырмыз ғой. Күн деген біздің жаңағы тереземіздің ар жағындағы 12 қабат үйдің ар жағынан көтеріледі да, соң келесі терезедегі 9 қабат үйдің ар жағына батып кетеді. Ал таудан шығып көкжиекке батқан күнді сағынамын алдағыдай. Қандай өкінішіңіз бар аға?
өкініш көп қой енді. Менің әке шешем дүниеден ерте қайтып кетті. 9 сыныпта оқып жүрген кезде. Сол кісілерге, енді ол кезде баламын ғой. Сол кісілерге бір дұрыстап бір қызығымды да көрсете алмадым ау деп. Мен өте тентек болдым, өте сотқар болдым. Менен көп үміт күткен шығар. Деп солар енді бір Алланың ісі ғой. Олар кішкене жасай тұрса, сол кісілердің бір арманы болады. Енді 3 жыл өстік үйде. Мен кенжесі болдым. Осы кенжемізде немересі үйіп, осы балам бір шығармашылық адам болады, осы баламның жақсылығын көріп кетсем. Енді сол өкініштің орнын толтыру үшін енді сол менде де сол арман, енді осы балаларды жеткізсек дейміз ғой. Бірақ қоғамның бет алысы кішкене қалт-құлт етіп тұр. Енді балалардың болашағына алаңдайып. Қандай арманыңыз бар аға? Жалпы елде береке, бірлік, тыныштық болса екен дейміз. Арман көп қой енді. Жаңағы адамдар айта береді ғой. Осы бір керемет бір жер алсам, бір ауылдан бір шаруашылық ашсам, бір үй салсам, балаларымды оқытсам, немере көрсем, арман көп. Оны тыныштық болса біреу де жүзеге аспайды. Сондықтан да біздің аталарымыз айтып отырады. Сол аталарымыз қармады. Тыныштық керек айналады. Тыныштық керек. Тыныш жүріңдер дейді. Бірақ сөз айтатын қазақтың шалдары, тыныш жүріңдер айналайын дейді. Сенің аман саулығың бәрі соған байланысты. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз аға. Осылай асыларының студиясына келіп, салиқалы пікір білдіргеніңізге алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет сізге. Рахмет алғаныңыз. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі ақын, аудармашы, журналист Алмат Исәділ. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық жас қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.